Таяуда күндізгі сағат 11-лер шамасында Шымкентте кезекті жол апаты орын алды. Желтоқсан көшесінің бойында Daewoo Damas, Volkswagen және Nexia көліктері соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, Daewoo Damas көлігі Желтоқсан көшесінің бойымен Бауыржан Момышұлы даңғылына қарай бет алса, Nexia оның соңынан, ал Volkswagen қарсы бағыттан келе жатады. Жедел жәрдем көлігі жүргізушінің айтуынша, оның артынан қатты жылдамдықпен келген Nexia соққан. Ал осы арада Nexia көлігінің жолаушысы бұл пікірмен келіспейді. Артынан соқты, жанынан соқты, о, артынан соқты, артынан. Жанын қараса, жанында тұр ғой, балам. Тұрғасың ба, жанында тұр? Қайсы? Мына ба. Мына балам ба? Жоқ, ара, оның алдында артынан қапты. Қарсы? Арты, арты болмады деймін ғой, артынан мұзылып тұр, артынан сындырып тұр. Артынан ұрып тұр. Сен де. Бүгін айқайласа бермеші, қош. А, бол, қош, сен аласың. Не аласың? Болды, не аласың? Не аласың? Екінші базадан бұлан қарсы жаннан соққан. Атын соғын ба? Өз жолында. Өз жолында кетіп қалған машина тұр. Өз жолында кетіп бара. Ортасы тұр ғой, ортасы тұр. Ортасы тұр қарсы, ортасы тұр қарсы. Сен бер жақта жүрсең екен. Бір базада тұрсам екен. Сен артын соғатын. Қарсы, ортаны басып тұр ғой. Сіз ортаны басып тұр ғой. Бір ортаны басып тұрмын мен. Е, бір базада тұрсам екен. Ең шет базада. Мен ортаны басып тұрмын. Ортаны базада тұр. Қалай сен жаннан соға деп қойсаң. Бүгін қойдан қорсаң, сен жаңа. Сен қорып қайт. Ой, балаң қорсын Құдайдан, балаң. Абырой болғанда бұл оқиғадан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалды шығын келді. Қатты соққыдан Daewoo Damas көлігінің есігі де түсіп қалған. Ал Volkswagen мен Nexia-ның тұмсықтары қирады. Қазір жол патрульдік полициясының қызметкерлері осы оқиғаның мән-жайын тексеріп жатыр. Түнгі сағат 1-лер шамасында 102 нөмірі бойынша полицейлерге Самалыш шағын ауданының тұрғындары хабарласып, көмек сұрайды. Олардың айтуынша, көшенің бойында бір кісі ешқандай қимылсыз жатыр. Оқиға орнына жақын маңдағы жол патрульдік полициясының көліктегі экипаж мүшелері келіп, мәселенің мән-жайын анықтауға кіріседі. Сөйтсе, бұл кісі қатты мас болып жатып қалған екен. Қанша іштіңіз? Емма? Е. А? Көп іштім. Не іштіңіз? Е. Бұл азаматты полиция қызметкерлері көліктеріне отырғызып алды. Ары қарай медициналық аяқтырғыш алып кетпек. Енді ішіп алған кісіге айыппұл төлеуге тура келеді. Дегенмен бұл далада жатып үсіп қалғаннан әлдеқайда жақсы болса керек. Во-во-во, қайтадан баяғы орнына кетіп бара жатыр, сұқырап. Күн жылығалы бері жыландар көбейіп кетті. Таяуда облыстық төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына Пақтакөл шағын ауданының тұрғындары хабарласып көмек сұрайды. Олардың айтуынша, үйдің шатырына жылан кіріп кеткен. Оқиға орнына келген құтқарушылар біраз уақыт әуреленіп жүріп, шақыртусыз келген қонақты ұстап алды. Оның ұзындығы 1 метрге жуық, улы жылан болуы әбден мүмкін. Чувар илан, су илан емес. Чего вы? Змея как змея. Кеш жібересін. Қаш пара жат ғой. Құтқарушыларға тағы бір суыт хабар Чапаевка елді мекенінен түскен. Осындағы тұрғындардың бірі ауласындағы бақшасына кіріп кеткен жыланды байқайды. Осы жерде балалар ойнап жүргендіктен олардың өмірінен қауіптеніп құтқарушыларға хабар берген. Көрсетілген мекен жайға келген құтқарушылар 20 минуттың ішінде бауыры мен жорғалаушыны ұстап алып, екі жыланды да адам аяғы баспайтын жерге алып кетті.